Біргеміз, ажырамас іргеміз. Ілгері жүріңдер, достар, жарым біліңдер, туғымыз қап білікті, еңбекті сүйіңдер. Тұлпар мініп туалған ұлттық жобасын қолдау мақсатында Қобыланды батыр жырынан үзінді оқу отбасылық эстафетасын Рүстем Жүнісовтің жанұясынан алып, әнші Бейбіт Мұсаевтың отбасына, күйші Жанғали Жүзбаевтың және де әнші композитор Жасұлан Наурызбаевтың отбасына жолдаймыз. 12 құлаш кезеңнен атылып бурыл ойнайды. Құс құртқаны көтеріп, бурыл көкке екі ұшты. Салмағымен құс құртқа алып жерге бұл түсті. Жазығы әйел демесең, құртқа қыз да тым күшті. Батыр жанына келгенде қамығып құртқа сөйледі. Асқар тау түмбелдігі, аздың бар ма теңдігі? Құрдастың бар ма елдігі, жалғыздарға жар болған Алланың көп тұр кеңдігі. Үш ұшар ең аспанға, бір ұшуың кем болды. Мен қайтейін, Бурылжан, 43 күннің кемдігі.